Жылдыз болудың бағасы сан алуан. Мысалы, асыл тобындағы Райханға ұстаздары оқу әлде мансап деген талап қойған. Ұжымның тағыз жұмыс кестесі қобышы қыздың сабақтан жиі қалуының себепшісі екен. Енді сергелденге толы сессия студент аруды әбден әбігерге салуда. Мен жалғыз кетіп барамын, барамын, бақыттың жолын қалай жатабамын. Асыл тобының әншісі Райхан өнер академиясының екінші курс студенті. Арт-менеджмент мамандығы бойынша білім алып жатқан аруды сессияның уақыты әуре сарсанға салатын көрінеді. Кішкене енді қиындау болып тұр, себебі енді уақытқа байланысты. Кішкене мұғалімдеріміз де қырсық қалып жатыр сабақ жібергеніне қарай. Таңертең басқалардан ұшып келсек те, ұйықтамай сабаққа барып, қыздар біледі, презентациямды жасап дайындалып барамын. Енді оңай емес. Мұнлайттық музыканттар да өнер академиясының шәкірттері. Шығармашылық пен сабақты қатар алып жүрудің қиындығын олар да жақсы біледі. Сессия уже бітті бізде. Бізде бітті, барлығы жақсы өтті. Енді бил кішкене қиындау болды. Өйткені мүмкін 4-ші курсқа өтіп атқаннан соң шығар кішкене қиындау болғаны. Бірақтан ондай бір аса қатты ауыр болды деп айта алмаймын. Медмен тобының жігіттері де студент. Өнер колледжінде оқитын серілер алдағы сессиядан сүрінбейтіндеріне сенімді. Мен қазір творчествода, музыка мен жүрмін, шығармашылықта және де сол колледжде сол мамандық бойынша оқып жүрмін. Оңай болып келіп жатыр, себебі барлығы маған таныс бағдарлама. Грантта оқимын, стипендиядан әлі құлаған жоқпын. Құдайға шүкір. Сол құламауға әлі тырысамыз. Таяуда студенттік өмірмен қоштасатын жұлдыздар да жетерлік. Мәселен, кешьюлік Назым Абилдина, музыкалық колледждің түлегі атанса, Ренза тобының жаңа мүшесі Дәулетте осы жылы диплом алады.